Енді облыс орталығында балалар үйі болмайды. Нөмір бірінші Қабылбек Сармолдаев атындағы балалар үйі бейімде орталығымен біргіп балаларды қолдау орталығына айналды. Ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға қамқорлық жасау күніне орай сол орталықта мейірімді жүрек атты іс-шара ұйымдастырылды. Жасөспірімдер мен бүлдіршіндер түрлі әуендер орындап би биледі. Қамқоршылар күні балалар үйі орталыққа айналды. Кәмілеттік жасқа толмаған балаларды бейімдеу орталығымен бірігіп, енді қиын жағдайда тап болған балаларды қолдау орталығы болып қайта ашылды. Бұл қазіргі елбасымыздың қойып отқан алған мақсатымыз балалар үйін болдырмау, қайта қамқоршылыққа беру. Ол балаларымыз өзінің жан отбасын, анасын, әкесін тапқанды қалаған дүние. Себебі әрбір бала біздің жеткіншігіміз, мемлекетіміздің болашағы, елбасымыз айтпаш. Сондықтан сол балаларымыздың болашағы үшін олардың отбасында өскенін қалаудың бір оң жұмысы деп ойлаймын. Жетім деген сөз қазақ халқына жат. Дегенмен қазіргі таңда қоғамдағы ең бір етек алып отырған өзекті мәселелердің бірі ешкімге жасырын емес. Мұндағы балалар өздерінің бауырына басатын әке-шешенің табылатынына кәміл сенеді. Бүгінгі мереке аясында бар күшін салып өнерлерін көрсеткен олар ойларымен бөлісті. Біздің балалар үйінде жақсы өте керемет мерекелік іс-шара өтіп жатыр. Біз ән, би, мода барлығын көрсеттік. Мен бүгін би биледім және мода көрсеттім. Біздің балалар үйінде көп деген үйірмелер бар. Мен оның ішінен сұлулық және сән мектебіне әнге биге қатысамын. Болашақта әнші болуды армандаймын. Жанашырлық танытып, қамқорлық жасап жүрген азаматтар да жоқ емес. Осы уақытқа дейін жетім балақайларды бауырына басқан жандар осы кештің қадірлі қонағы болды. Мен өзім осы жерден бала алып тәрбиелеп жатырмын. Баланың тәрбиесі деген үлкен мәселе. Өмірдің бір қызығы бала деп тегін айтпайды халқымыз. Барлық балалар отбасында тәрбиеленсе деп ойлаймын. Қазіргі уақытта орталықта 75 бала тәрбиеленуде. Айта кету керек, соңғы 5 жылда 286 бүлдіршін жаңа отбасымен қауышқан. Бүгін әр балапан өз жүрегінде үміт отын тағы бір мәрте жаққандай. Назима Дәрменқызы, Руслан Сандыбай, жаңалықтар қызметі.